кеш яхшы болсын, аяулы Ноғай халқым. Кеш яхшы болсын, бәлі қараушылар. Бүгінгі кезулі кешкі беруімізде сіз яс зегенде Ноғай суретші Алибек Койлақаев ақында беруді, шайыр, язушы Солтахан Акимұлы Аджиковпан хабарласуды, Ноғай өнері киіз басуман карлейтаған ясбике Камиля Байысовадың өнершілігін, құтлауларды, Ноғай сөзлігін көрме боласыз. Сонымен баслаймыз. Яс Ноғай суретші Алибек Койлақаевтың яратушылығы мұны неше бір елдің бойында саният сүйушілердің еңді йоғары белгілеріне тиісілі болып келеді. Түнеуінлерде Алибек бізім үртімізда болып қайтты. Ем бізде онымын расып, хабарласпаға да амал табылды. Толы хабарды бізім бірінші берумізде қарамал оласы. Баймураттың ұлы Алибек Койлақаевтың аты саният сүйушілердің ішінде игі белгілі. Бұй яс әдемнің суретлері міне неше елдің бойында икон сыйман пайдаланадылар. Оның көрсетулері тек бізім қыралда туыл, оның тұсында да озадылар. Емде ең игі белгілерге тиісілі боладылар. Алибектің өзінің айтуына көре оның яратушылық йолы еңіл болмады. Оны табар үшін яс әдем көп соқпақларды да өтпеге керек болды. Яшау деген білесіз, айел болады, бала болады. Сонда арасында ішлеп те жүрдім, Москвада бардым, Грузчикте болып ішледім. Міне әлгі айелім, қатыным, мен міне санатымды, міне творчествомды бек поддерживать етеді. Ол маға сондай бір вақыт берді. Сол заманда мен бір ел едігеді ясап, хан ноғайды ясап, соларды бір ел ясадым. Ата-бабаларын ескертпесең, бұл дүнияда ендігі дүнияда, әні дүнияда яқшылық жоқ. Сен міне әлгі еткен затларың ол балаларға қалайық. Дүния дүниямен батырлықты көрсету керек, ем оларды ескерту керек. Өнершіліктің йолын Алибек әлі балалайынан сайлаған еді. Соның үшін де оның бірінші оқу отаны Махачқаладың Джамал атлы училищесі болды. Онда Алибек ағашпан құлық етудің ұстасы болып шықты. Соң оқуын Краснодардың Маданият Эмсаният өкіметлік университетінде бардырды. Ене сонда оның боляқ кеспісі де кепленді. Университетте мен дипломды яптым. Ногайский степи. Ноғай шөлдіп, созымын 5 алдым спахвалой. Примером для студентов мені шығарды деканат. Созыманда өз-өзімге аңладым, мен Ноғай темады қалдырмай ақпын деп, соны алып ере ақпын деп. Соң бір заман жы Ноғайлар көрді, мені солай яса бергенін терекле алдымда бірінші выставкамды аштым 2008 жылда. Созыман қартылар да келді, үйкенлер де, яслар да келді. Қартылар көзінен де яс ақтылар. Олар айтты, біз бұндай күн келді, біз өзіміздің ата-бабаларымызды көргенін деп. Сол заман өзім міне предназначением деген өзімді ойладым, мен бұл менің яшауым деп. Мен халықтың жүрегіне тидірсем, онымен көп құлықлар етпей болайық деп, көп істер ашпаға, ясларға көп зат түсіндірмеге, айтпаға, аңлаттырмаға. Алибек Койлақаев түрлі техникада құлық етеді, ама оның янына графика яқын деп санайды зегенлі Ноғай суретші. Ноғай халқымыздың тарихы, оның ярасықлы маданияты Алибектің құлықларында ашықтан ашық сезіледі. Басқаша бөлекте тұл, Алибек халқын сүйген, оның бұрынғысымен қызықсынған, оны янландырмаға шалысқан халқының алал ұлы. Көбісі киім, Кавказ, Россия, ол бұрынғы заман Ноғайдан шығып, міне әлгі дүнияда бізбеткілеріне мода болып кеткен. Оны бірден басынан шығаруден ол затлар кітаплерде нелерде язылады, көп зат бар оқылмаға. А бетлерін қайдан шығарам? Бетлерінде летопислар бар, онда оқисың. Едігедің взгляды қалай болған, ол қайтып көрген, қалай жүрген. Па міне адам ісімен психологически беті шығады. Өзім халқым мені вдохновлять етеді, сол өзім халқым ішімде көрем сол бәтірлерді, сол халқтың бетін алып тұрып, сол едігедің бетіне де салам. Бізде яслар көп. Мен айтам, менің картиналарым ішінде менің досларым.
өз ойларын, мұратларын, юрек түвінен шыққан сезімлерін я суретші бояқларға салып қағытқа түсіредем олар көңіл шерткен суретлерге айланадылар. Етлеқ істілер көп әлді, бұлай айтқандай өз-өзімге тапшырам. Соны материал көп, біз міне маға әлі еңгіл болды, көп ерлігі шақырылам. Международный симпозиумларда болдым, бір алты қайта болдым, дөрт керім Турцияда, Қазақстанда, алдымда пландар көп. Соншында мен ясаған затларым, оны халық көрек, соншында материалдар әлді ашық, көп ершілер бар, бәтірлер бар етілмен. Бұл суретлер бізді халқымыздың тарихының түрлі уақытларына көшіреділер, юреклерді көтереділер, батыр халқтың сыйлы ұлларының келветлері көңілімізді өктөмлетеді. Бұл Алибек ізлеуде, оның алдында мұратлары астуылар, а оларды яшауға қалай ендірмей керек ақында ойлар зегенлі суретшіде бар. Халқ айтуы ақиқат. Атаң барда ел таны, атың барда ер таны. Пока жив отец, знакомься с людьми, пока есть конь, знакомься со страной.
Ата сыры ұлында, ана сыры қызында. Характер отца наследует сын, характер матери – дочь. Мынагүндерде өзінің сыйлы 60 жылдық мерекесін икон халқауынан Нұхтың ұлы Али Нижев белгілейді. Яшауында игіліклер көп болсын, нәсіп, наумет қардай яусын үйіңу, шуақ күнде ярық болсын яшауың, қуаныш, күлкі еш таймасын езіңнен деген юрек түвінен шыққан сөзлерін мерекешіге оның туғанлары емқардаш қауымы қаратады. Али, сізің үшін ер сауғаға. Бұ дүнияда сенен артық ёқ маға. Бұ дүнияда сенен ару ёқ маға. Бұ дүнияда сенен басқа ёқ маға. Неге кеттім еш қарамай артыңа. Болар едім мен артыңнан шаппаға. Болар едім мен артыңнан шаппаға. Әзір едім мен артыңнан шаппаға. Өктемлігім тек қаратты артыңнан. Алыс яқта ясығыңды атқарсам. Алыс яқта күндеріңді атқарсам. Алыс яқта язлығыңды атқарсам. Мені естіп сен артыңа қайтарсың. Мен қайтқамын деп айтарсың сен маған. Мен келгенім деп айтарсың сен маған. Қасыңдамын деп айтарсың сен маған. Сау дүнияда сенен артық ёқ маған. Ерма 2 февральде өзінің 70 жылдық мерекесін Еркенюрт ауылынан Абдулқадырдың ұлы Михаил Нижев белгіледі. А 24 ұтайында оның жиені Замир 13 ясына толды. Ұзақ болсын өміріңіз туғанлар. Қаралдыға насып, наумет мол яусын. Туған күнде ақ тілеклер айтамыз, берекет те, қуаныш та көп болсын деп жазадылар Нижевлердің әйелі. Біз барды сағынуларға қосыламыз, бұйырды Михаил мен оның жиені Замирге сауғалаймыз. Ауылдасылар еш кетпейсіз әсімен.
болсанда талқынаман бек саға. Еркен ерім, туған ерім, сенде қайдан табарма. Ноғай сөздігі. Ақша, деньги, монета. Қағыт ақша, бумажные деньги. Алтын ақша, золотая монета. Монет, рубль. Султахан Аким Улы Аджиковты бізім республикада ару таныдылар. Нова шөлінде туып өскен язушым шайыр яшауының аслам кесегін Қобан бойында яшаған. Өзінің яратушылық елі бойынша ол неше бір композиторлар мұнайқасып, ортақ ерлар да язғанлар. Соның ақында ол бізім хабарласуымызда айтады. Яшауымда мен көп игі адамдармын, Аллаға шүкір, айқасқаман, расқаман олармын. Олардың көбісі менің жүрегімнің түбінде сақланадылар. Көп Ноғай яшай таған жерлерде болғанмын, Сулакта, Шечняда, Астраханда, Ноғай шөлде өзім өскенмін. Көп игі адамдармын, расқаман, солардың келбеттері менің мақалаларымда, суретлеу хабарларымда, повестілерімде, пьесаларымда барлар. Яттаулар жазамын, мен яттауларман жазғанда мен айқасқанмын композиторлармен. Вот. Композиторлар, олар, мен үш композиторлармен құлық еткенмін. Олар Мұрзадин Османов біріншісі. Мұрзадин Османов Теректі мектепте туған 1927 жылда, отған өмірдің. 1941-45 жылларда үйкен қабғадан соң еліміз, шөліміз яңы аяқ үстіне тұрып бастаған заманларда шөлімізді бірінші, интеллигенциядың бірінші толқыны көтерілді. Олар кезлер қалаға, Грозный қалаға барып, оқу заведенияларға түсіп басладылар. Солардың ішінде Мұрзадин Османовта болған, о заманда Қараноғай районы Грозненский областқа кіретан болған, ем ол Грозныйға барып саз училищесіне түседі. Сонда 1950-55 жылға дейін ол оқиды, етімісілі құтылып Ноғай шөліне қайтады. Туған ауылына қайтқанда онда оны мәдениет үйінің директоры басшы етіп саладылар. Ол жылдарда ондай зат должность, бек үйкен должность сапсан алатан болған, көтере должностьларда орыстар болған, Гродинская область. Вот. Сонда құлық еті тұрып, ол өзінің зегенлігін көрсетеді, хармейстер, бірінші шөлде бірінші ноталарды бірінші оқып білетан, ноталарымен баянды ойнайтан, ноталарымен хормейстер болып құлық ететан, бірінші музыкант ол болған. Ол сонда үйкен коллектив түсіп, Ноғай ясыларымен қызлардан, сол жылдарда Ростовта художественный самодеятельность конкурслар болатан болған, 3-4 жылда бір керен, сонда бірнеше кере барып, Қараноғайдың хоры
Мурзадин затман гитекшилигмен биринчи орунда ала таган болгондор. Маржит Узейрович Нагайиров Карамурзин ол өзүн эки халктын улу деп санайтан эди. Онун атайы билесиз Карамурзай аулунун мырзасы болгон Карамурзин. Сонун ол Нагайиров Карамурзин. Вот. Өз айтатан эди мен эки халктын улу деп. Сол үчүн биздин шайырлардын сөздөрүнө көп жолдор жазган. 100ге жок, 100ден артык. Сүйүн Капаевдин сөздөрүнө, Магомед Керимовдин сөздөрүнө, Аскербек Кереевдин сөздөрүнө. Эми мен соңку жылдарда мен да онун менен айкасканмын. Ол менин сөздөрүмө, мен үйкөм кардашым Султанбек Аржиковдин сөздөрүнө 15-16 жылдар жазган. Вот. Соларды мен ойлоймун сиз бүгүн биздин телекараушулар тыңлар деп аны жырлаган Зоя Кумукова. Сөйлі болса, Султахан Аджиковтың сөздеріне язылған бізім фондымызда сақланған ерді тыңламаға шақырамыз. Ерлайды бізім әуелгі хорымыздың ершісі Зоя Кумукова. Oh,
айының 13-ші Қызыл Юрт ауылынан беш тауфлардың айеліне икон байрам болады. Сосы күн айелді егіз қызлар Айнара әм Динара өз туған күннерін белгілейдер. Құтылау сөзлер нем сағынышларын қызларға бәрде қардаш қауымы қаратады. Сіз бір заманда да ялғыз туылсыз, ардайым бір-біріңізге дірек болып тұрасыз. Сіздің анаңыз болса сырағалы, насып оға екі керелінген. Біз сізге тәусілмес насыпты, берекетті, қуанышты сағынамыз, деп язадылар қызлардың туғандары. Бары тілеклерге Абрагимовлар, Раскелзиевлер, Баисовлар, Корнигенкалар, Есеналиевлер, Карасовлар, ем Казаковлар қосыладылар. Айнара, Динара, сіздің үшін ер сауғаға. Жүрегіңе яра салып, мен сені ялғыз қойып, кетсем түншік түнлерге қайтар мені. Ялған сөзлерге нанып, басқаға ойсыз басым, ауып кетсе аңсыздан қайтар мені. Қайтар мені жырақлардан юықта, уақ түйіп өкпелерге жет құйырсыз ойлардың кеңелінің ебін таппай қиналсам қайтар мені. Бұ дүнияда менен мұшсыз йоқтыр деп ер ярылып ер түбіне мен кетсем қайтар мені. Қайтар мені жырақлардан юықта, уақ түйіп өкпелер күндерде өзінің 18-ші туған күнін әзіл халықтан Амиран Казаков белгілейді. Яс әдемді сосы күні мен айесі Фатима құтылайды. Амиранға юрек түвінен келген елі сөзлерін қаратады. Насыплі бол, қайғы қаста сенен ерек болсын, деп язады оның айесі Фатима. Амиран үшін ер сауғасы.
kergende, kürtil degen kar yerge düşkende, dombıram dağlarman, yürek sazım çalarman, kaygırgandı şahit fam. Dombıram dağlarman, yürek sazım çalarman, kaygırgandı şahit fam. Ses verip köz yastık ıskanmazlar. Өнері кейіз басу, оны өрнеклеу соңы заманларда яс адемдердің де қызықсынуларын тудырады. Сонда яс бекедің өнершілік ақында бізім кезуілі сюжетімізде. Отырып, мұнауын 1 саат дедет бе ойлақпын, 3 саат дедет бе, таңда 6 саат дедет тұрп бет бе ойлақпын. Өзім неткенімге өре. Өзімді де айелім Алла шүкір икон. 8 адем боламыз айелімде. Саулайынды, саулайынына да көңгіліне де еткім келіп тұрамын. Камила Баисова юн мен киіз вен карлеп баслағаны көп болмаса да, бұл қолман әтілін таған әрекетке басыман көмілген ендігісі бір бос заманы болғаннай, ол қолына инеді алып, киізге ноғай өрнектерін салмаға асығады. Қолымға бірде сылаға ұйықпын, Көргі ұйықпын, яшауымда көрмеген затты, қолымға сыламаған затты мен интернетте көрдім. Интернетте көріп, YouTube-тан қарап, қайтып етілетті аған көзім қызды. Ондай зат бізім ноғайлардың ішінде де бар екен деп, книгалардан, кітаплардан қарап оқығанда көргенді, яным талпынды созатларды етпеген. Бұрынғы ноғай оқаларды, өрнеклерді қайдан сілегесін, қайдан тапқасын? Бұрынғы сол өрнеклерді кітаплардан оқығамын, қан білген адемлерден сорап, явап беріп, сөйтіп үйренгенмін. Сөйлеуі заманда анасының ете таған құлығына үйдегі балалар да янасып қосылады. Ертен бір сон олардың қолларының астынан да ярасықлы өрнеклеген киізлер шығып басылақылар. Менде болып басылаған оды. Менде оны бастеп инелерді қолына сылатып, хиплерді қолына сылатып үйреттім. 10 мың
соңыяғын петляларын. Өзімді қайтып үйреткен өрене сөйтіп, ақыртын үйретіп, көргістіп, неге де, кейзге де со направлениясын үйреткен бермеледі. Бұз Камилады есірге алған десек, яңылысты ол оның қолының астынан түрлі іргеге тағылатаған суретлер де, ру, тұқым тамғалары да, намазлықлар да, емкейзілер де шығадылар. Сонымен біргесіне ол бағаларға да дәрістілер ұзғармаға шалысады. Бэла Шахмирзаваман мен интернетте таныстым. Сонып яздым, қайым деп-деп ететания бар менде. Балаларға корқысты имта деп, корқысты қарақ па, қайды өресін деп. Сорағанда сүйініп, шақырту беріп, мені шақырды. Бірінші елда балалар бірге барып, балалар бірге барып, қарап, қайтып зат екен. Екінші елінде дәрістер бердім. Дәрістер берген заманда о, балалар қолларымен үнді сылап, олардың сүйінгенлері әте атырған нелерін. Каждый балаға бірер заданиясын беріп, соны үйлеріне алып барғанлар. Сүйініп, аналар звант етіп, салып оңыз деп, бегі ару неге үйретіп, көргісткөсіз, ондай затты көрмейлер, көргі ойықылар балалар. Салып осын Бэла Шахмирзова шақыртып, менім ұслейтан ұсымды көріп, көтермеге шалсадым. Сөйлегі заманда Камила өнерші ұста бекелердің елісларында, форумларында көрсетулерінде ортақшылығы етеді. Интернетте расқанда Салай Россиядың конкурсы қатынларының қолларыман дегенде мен бек сыйынып, сона қатынастықым келді. Сонымен өзім еткен құлығымдың қатын картларын евердімді, өзім салой нелерімді яздымды, сөйіп салдым. Сонымен маға көп письмолар келділер. Иконым сіреу білдіріп, маға письмолар келді. Сонымен дипломды берділер, Страсбург қаласына да шақырту келді. Біз үйде қайнатамдан есіткенмін. Көп хабарды бұрынғы болған хабарларын, қауғада заманда, ол кішкі заманда болған хабарларды. Еті атадың атларынды яздыртып, байысларының икон терегінде еттіртіп, соны өзімді қарап еттім. Біз Ноғай халқында көп түрлі өнерлер болған. Шөлі қойылған көтерез атты қалмаған мұрдаттыра. Бізді бір-екі қарт санылар ескендеріміз қалған соны айтып айланамыз тыңлағанға. Ноғайдың қайдай бергісі бар, қайдай сайы бар, Ноғайда қайдай өнерлер болған. Сөйлегі Яшауқаға басқалағы жоқ. Біз, мына бізім төріктен мүлеттің ішіне бізден алдын яшаған мүлет жоқ. Бізде көп-көп өнерлер түрлі затлар болған. Тамғамыз, белгіміз, малымыз, жылқымыз. Бізім Ноғай мүлетінде ат, ұраннан, ат тұқымнан ең күшлі аттар үш түрлі ат болған. Біреуі тұлпар, біреуі арғымақ, біреуі дүлділді. Мен үйді мына кішкені кекеншегіме айтып-айтып озаман. Біз надай заманда, бізім надай Ноғай мүлетінде, надай өнерлер, надай сыншылар, білімшілер, ұсталар. Болғанлар, сөйлеуі заманда қатламан үзетекен білмейділер, мамыр сөйтіп білмейділер. Біздің Ноғай мүлдетінде көп түрлі аслар болған. Сөйлеуі заманда бір затына қалға ұқ, міне бізде біраз яшағанлардың айтқанын жиып, естеріне алып, соны қарылып, соны етік болып шалсатанлар, сау болсындар. Дәлінешім Ноғайда бір зат та ең ойды, бір зат та болға ең айтылмасын деп. Сақланма керек. Бізім әдетті жолды, бізді болған өнерлерді сақласынлар, мына бізден туған яс жолқалар. Айтылынан сөздерге ызылап, Камила яс әден болған үшін бұрынғы Ноғай өнерінен басқа болып, соңы заманларда Ноғай асыларда сумандығарлейді. Ама ол келек берулердің хабары.
Ноғай сөзлігі. Тен – дон. Еділ – Волга. Зу – Днепр. Манан – Дунай. Тарку – Днестр. Кубан – Кубань. Утайның 19-ында өзінің кезулі туған күнін Ибрагимның қызы Джамиля Казакова белгілейді. Сосы күн Джамиля, сені ақ жүректен құтлағымыз келеді. Сенің яшауың ярық күнлерге, етімсілерге, еңгілерге толы болған сағынамыз. Сенің қасыңда, ардайымда, юықларың, туғанларың, досларың тұрсынлар деп жазадылар Джамилядың юықлары. Джамиля, сенің үшін ер сауаға. Сені, күшлі сүйдім сені.
халық айтуы ақиқат. Атадан көрген оқ юнар, анадан көрген тон пішер. Сын по примеру отца точит стрелу, дочь по примеру матери краит шубу. Айтылған сөз атылған оқ, артына қайтпайды. Сказанное слово, что выпущенная стрела назад не возвращается. Найманлардың ем қазарянлардың әйелдері Аваян Эльвирады құтлайдылар. Мұна күнлерді ол өзінің туған күнін белгілейді. Біз Эльвираға бары мұратларын толғанын берк саулықты, берекетті сағынамыз деп язадылар оның юқлары. Біз де Эльвира Аваянды туған күнімен құтлаймыз, ем кезулі ер сауғады мерекешіге қаратамыз. Бәлі елдасылар, соныман бізім бұңғы беруіміз соңына келді. Айтқандай, көрсеткендей игі сылтауларымыз көп болсынар. Яқшылықпан қалыңыз.